Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. 5-ші сынып математика, 3-ші 90, ондық бөлшектер және оларға амалдар қолдану бөлім бойынша жиынтық бақылау жұмысы. Және осы видеода мынандай бір бажабы жұмысын орындайық. 1-ші нұсқасы 3 есептен тұрады екен. Және осы Матем мектеп каналында барлық 90-ға арналған бажабы тажабы жұмыстары бар. Керекті плейлисттен тауып көрсеңіздер болады. Және осы ондық бөлшектер және оларға амалдар қолдану бөлім бойынша жиынтық бақылау жұмысының басқа да түрлері бар. Енді қазіргі есептерге тоқталайық, үш есеп, соның әрқайсысына жеке-жеке тоқталайық. Бірінші есебінде сандарды өсу ретімен жазыңыз делінген. Сонымен жазайық. Бірінші біз ондық бөлшектерді салыстырғанда бүтін бөліктерін салыстырамыз. Мұнда байқасақ, бәрі бізде 4 бүтін. Келесі өтірден кейінгі цифрларды салыстырамыз. Қайсысы кіші болып, сол кіші. Мұнда 0, мұнда да 0 екені, x санда. Енді келесі одан кейінгі екінші цифрларды салыстырамыз. Қайсысы кіші екені табу үшін. 4.16 0, мұнда 4.101 де 1. Демек ең кішісі бізде 4.16 болады. Демек, бірінші ең кішісін жазып, өсу ретімен жазамыз. Сонымен бірінші санымыз 4.06 болды. Келесі 4.101 болады. Сонымен екеуін жаздық. Осыдан үлкендерін жазамыз. Енді өтерден кейін қайсысында 1 тұр. Мұнда бізде 4.114-те 1 тұр. Демек, 3-ші осы санды жазамыз. Келесі бізде қалды салыстыратын 4.145 мен 4.405. Енді бұлда да әр цифрын санын жеке-жеке салыстырамыз. Мұнда 4 бүтін бөлік, мұнда да 4. Келесі өтерден кейінгі бірінші тұрған 4, мұнда да 4. Өтерден кейінгі екінші цифрын қараймыз енді. Мұнда 5, мұнда 0. Демек 4.405 бізде кіші болады. Демек соны жазамыз. Ең үлкені сонда бізде 4.145 болады. Сонымен берілген сандарды біз өсу ретімен жаздық. Келесі екінші есепте есептеңіз делінген. Сонымен есептейік. Мен мұнда тең деп жауаптарын жаза берейік бірдестен. Мұнда бізде 47.62 0.11-ге көбейту керек деген сөз. Мұнда біз ереже бойынша 0.11-ге көбейткенде ондық бөлшектің өтерін солға бір цифр жылжытамыз. Сонда бұл бізде 4.762 болады. Онда өтерді біз жылжыттық. 7-нің алдына қойдық. Келесі енді 1.15-ті 4.187-ге көбейту керек. Енді бұда ереже жоқ, бұны біз баған түрінде көбейтейік. Демек 4.187 көбейту 1.15. Кәдімгі натурал сандарды натурал санға көбейткенде көбейте береміз. Кейін соңғы жағында өтерін қоямыз. Қазірше 5-ке көбейтеміз. Бірінші 5, 7, 35, 3 ойда, 5, 8, 40, 3 түседі, 4 ойда болады. Және 5, 4, 20, ойдағымен 24. Келесі 1-ге көбейтеміз. 1, 7, 7, 1, 8, 8, 1, 4, 4. Және қосамыз. 5 түседі мұнда. 7-ке 3 тоқсамыз 10. Бір ойда болады, 8, 4, 12 ойдағымен 13, бір ойда,
4 2 2 болса мысалы 6 ойлар мен 7. Енді біз өтірім қоюымыз керек. Енді 2 ондық бөлшекте жалпы қанша цифр бар өтірден кейін? Соны санаймыз. Мында 1 2 3. Демек оң жағынан бастап 3 цифр тастап өтір қоямыз. 1 2 3. Демек мында өтір қоямыз. Сонда біздің жауабымыз 7.305 болады. Келесі 2.19'ды 0.100'den 1'ге bölü керек. Ереже бойынша біз 0.100'den 1'де өтірден кейін 2 цифр. Демек 2.19'да өтірді 2 цифр 10'ға жылжытуымыз керек. Sonda 29 oldu. Tağ bir sıfır zırstığımız gerek. Onun oranına biz minyakın 0 koyamız. Sonda bu bizde 290'a ten boladı eken. Kelesinde bizde 0.16 100'ge bölgürük. Onda 100'ge bölgünde kersinçe ötürdü. Solğa ağırtı 2 ötür zırstığımız gerek. Demek 0.6. Demek tağ bir 0 koyamız. Tağı bir 0 koyamız. 102 0. Onda ötür koyamız. Kiyin 100'ge köp etkende 2 ötür 10'a jılıştamız. Jılıştısak 0.16 kayttan şıxadı. Demek dürüst eken. Kelesi bölüde orındayık. Onu endi burştap bölüyük. 0.376'nı birinci ötürün jılıştı basakta olan. Sola istey salayık. Onda bölgüşte ötürden kiyin 2 sıfır tur. Sonra 2 sıfır 10'a jılıştığımız, bunda da 2 sıfır 10'a jılıştığımız gerek. Demek 37.16 bölü 235. Demek 37.16'ını bölemiz 235'ke. Şimdi bunda biz birinci bütün bölümü bölemiz 37, 235'ke 7'ydi. Demek 0'den veremiz. Келесі 376-ны бөлеміз 235-ке, оны 1-ден берсек болады. 2-ден берсек асып кетеді. 235 азайту, мында 1 түседі. Мында 4 түседі. Мында 1 түседі. Және мына жақта 6-тан кейін қанша 0 болса да тіркеп жазсақ болады. Мына жақта 0 бар деп соны түсіре берсек болады. Енді 6-тан беріп көрейік. 6, 5, 30, 3 oyda, 18 oydağı men 21 2 oyda, 12 oydağı men 14. Az aytsak 0 bolat. Demek, javabı demek 0 bütün 16 oldu. Sonra eseptevlerin çıkardık. Kelesi 3-cü esep. Ara. Kaşıktıkta 28 bütün 19 kilometre bulatın 2 elde mekenen bir uaqtta karama qarsa bağıtta 2 velosipedçi çıktı. Birinci velosipedçinin jıldamdığı 13.6 kilometre saat. İkinci velosipedçinin jıldamdığı birinci velosipedçinin jıldamdığının 10.7'sin kuraydı. İki velosipedçi neşe saatten kiyin kezdesedi. Sonunda şeşuye. Birinci velosipedçi men rimşe bir de birin. Ne kosmukta orayın. Onun bizde jıldamdığı bu artmen belgeledi. 13.16 kilometre saat. Kelesi ikinci velosipedçi. İkinci velosipedçinin jıldamdığı birinci velosipedçinin жылдамдығынан 10.7-сін құрайды. Демек 13.16-ның 10.7 бөлігін құрайды. Демек V1 болсын, бізде V2. 13.16-ны демек көбейтеміз. 10.7-ге. Демесе оны біз 0.7 деп ондық бөлшек түрінде жазсақ болады. Осынша километр сағат болады жылдамдығы. Енді тең деп көбейтіп жаза салайық. Онда көбейтейік. Демек 13.16-ны көбейтеміз 0.7-ге.
7 aldım 42 4 oyda 7 3'üm 21 oyda 4 ben 25 2 oyda 7 1 7 oyda 9 және өтір бізде жалпы 2 цифр бар өтірден кейін 2 ондық көшіп деді оның жақтан біз 2 цифр санап өтір қоямыз демек бұл бізде 9,52 километр сағат болады екен. Екінші велосипедшінің жылдамдығы. Енді жалпы бізде ара қашықтығы S әрпімен белгіленеді. Ол бізде 28,9 километр. Неше сағаттан кейін кездеседі? Біз демек уақытты табуымыз керек. Тыл сұрақ белгісі. Ең жалпы түрде бізде жолының формуласы естен ватты болса, тыны табу үшін біз есті бөлеміз ұрға. Ал мына в дегеніміз бұл жерде екеуі бір-біріне қарама қарсы жүретіндіктен екі велосипедші в1 қосу в2 болады. Осыны тауып алсақ бірдестен, демек біз 13,6'a қосамыз 9,52'ні. Yani қоса салайық 13,6 бөлшектерді қосқанда өтір-өтірдің тұсына келу керек. Онда жетпеген цифр болса, нөл қойсақ болады, қанша нөл болса да. Қоссақ онда 2 болады, 6-ға 5 тұрса 11, бір ойда өтір-өтірдің тұсына түсіп, 9-ға 3 тұрса 12, ойдағымен 13, бір ойда 1, ойдағымен 2. Демек 23,2 болады. Енді келесі біз тыны таба берейік есептеп, сонымен ес белгілі бізде 28,9 осыны бөлеміз 23,12'ге. Енді бұл бөлу арқылы жасақ та болады, бөлшекті өтірлерін жылжытайық. Мұнда бөлгішті 2 өтір жылжытамыз. Мұнда 2 өтір жылжытуымыз керек. 1 цифр жетіспейді. Демек 1 нөл тіркеп жазсақ болады. Демек 2890-ды бөлеміз 2312-ге. Бұрыштап бөлуді орындайық. Мына жерде өшіре тұрайын. Сонымен 2890-ды бөлеміз 2312-ге. Бірден берсек болады. 2890-2312-ге жетіп тұр. Бірден береміз. 2312. Мұнда 0 жетпейді, 9-ын аламыз. Оннан 2-ні азайтсақ 8. Мұнда 8 қалды, 8-ден 1-ді азайтсақ 7 қалады, онда 8-ден 3-ті азайтсақ 5 қалады. Енді мында бүтін бөлігін бөліп болдық деп ойлаймыз, мында өтір қоямыз. Және мынада өтірді қойып 2890-нан кейін қанша нөл тіркеп жазсақ та болады. Демек 1 нөл түсірсек болады мында. Келесі 2-ден беріп көрейік. Өйткені 3-ден берсек асып кетейін деп тұр. 2-2 4 2 1 2 2,6 2,4 азайтамыз. 7,000 мұнда 10-нан 4-ті азайтамыз, демек 8-ден алып 6 түседі мұнда. 7 қалды, 7-ден 2-ні азайтсақ 5, 7-ден 6-ны азайтсақ 1, мұнда да 1 болады. Және тағы 0 түсіре берсек болады мұнда. Енді 5-ден беріп көрейік. 5, 2, 10, 5, 1, 5, ойдағымен 6, 5, 15, 5 түседі бір ойда. 5, 2, 10, ойдағымен 11 азайтсақ 0 болады. Демек 1,25 болады екен. Енді демек жауабын жасақ болады. Жауабы сонымен
velosipedçi. Bölüp ötünüzden 25 saatte kezdeseydi eken. Sonunda belirgin hesapları çıkardık. Şimdi mınanday bir logikalık hesapın şeşimi tavuk koyunuzdur. Sönke şıraplarımın jasalgan EFA şırapına jızıştı arkayı tendikte dursun verip. Bizge belirgin tendikten sol jağında 8 kubitu 972, on jağında 9 dursun emes tendik. Şeşimi tapsanızlar komentarına jasıp etinizdir. Nemese osunday logikalı hesaplarının şeşimi 2. kanalda var. Logika baskı atırış kanalında kanalı degen yerde siltemesi var. Apisaniyada da siltemesi boladı. Eğer logikanı da damıtam deseğinizdir, 2. kanalda tırkeluge ısınıs beremin. Tındağandarınızı rahmet, sağ olunuzdur.